Кыргызстанды жамандамайык. Бизде де сондай болот. Осы бир кыргыздарды кекетүү, мукатуу, негативдүү. Иә, осындай бир тенденциялар басталып кетти. Ол кызганыш. Алар өздөрү шешет. Арменияны Ресей колдойт. Түркия Азербайжанды колдойт. Казакстан карап отур. Армысыздар YouTube көрөрмөндөрү, бүгүн бизде конакта саясаттанушу, тарыхчы Әзімбай Ғали. Әзімбайға қош келдіңіз. Келгеніңізге рахмет. Мына пандемия басталдығалы мінекей жарты жыл өтті, бірақ саяси бұлғақтар, саяси процестер тымыды да тоқтамай тұр. Жүріп жатыр, коронавирус жағдайына қарап жатқан жоқ. Беларус, Қарабақтағы соғыс, мына Бішкектегі жағдай. Төртінші қазан күні сайлау өтті, парламенттік сайлау. Ертеңінде митингілер өтті. Елде төрт ақ партияның парламенттен орын алғанына наразылық білдірген қырғыз оппозициясы бірігіп Ақ үйді басып алды. Енді 6-шы қазан күні оның ертеңінде орталық сайлау комиссиясының қорытындысын жоқ деп бұны теріске шығарды. Жалпы осы оқиғаны не деп атауға болады? Бұл революция ма үшінші? Жалпы сіз баспасөзді сараласаңыз, бәрі де негативті қарайды. Мен бір ой бір Алақай керемет деген мақала оқыған жоқпын. Бір қызығы. Бірақ бұл кездейсоқ нәрселер емес. Әлеуметтік, саяси наразылықтан туған жағдайлар. Ал наразылық жоқтан шықпайды. Себепсіз наразылық болмайды. Сондықтан бұл реакция. Ауыр тұрмыстың, әлеуметтік мәселелердің шешілмейтін, деген соның кейін жағы үміттің жоқтығы. Мысалы, кейбір жағдайда, мысалы, 90 жылдары ауыр реформа болды. Қажыгелдин, Назарбаев реформасы. Жағдай өте ауыр болды. Біз Қазақ тентіріп кетіріз деді. Мен де Ресейге бір екі рет барып келдім. Кемпірімнің саудасын жалғастыруға. Бірақ қазақ шыдады. Сондықтан өткен үміт болды. Сезді. Дұрыс бағытта келетірміз дегендей. Сондықтан қазіргі жағдайдың әлеуметтік саяси жағдайдың белгілі бір қызуы байқалады. Оны көп жағдайда, мысалы, ой, Қырғызстан бүлініп жатыр, Беларус бүлініп жатыр дегендей, ылғи бүлініп жатыр деген контекст. Негативті контекст. Менің ойымша, халық бекер қозғалмайды. Оның себептері бар. Ал жергілікті элита мен истеблишмент тиісті шаралар жүзеге асыру керек. Егер де жүзеге асырмаса, алдыға жылжымаса, саяси дағдарыс, экономикалық, әлеуметтік дағдарысқа ұшырайды. Сондықтан мен сенемін, үмітім бар. Бұның атын не деп атасақ болады? Революция ма, әлде бір кезекті бұлғақ па, митинг па? Бұл дүрдараздық. Бұлғақ деген сөзге келеді. Наразылықтың реакциясы. Сыртқа шарпуы. Мына енді Қырғыз Республикасының 5-ші президентінің тағдыры қалай болады деп ойлайсыз? Бұл кісі өзінің мерзімін отыра ма, әлде отставкаға кетуі мүмкін бе? Жаңа айттым, мен бұл президенттің тағдыры үшін бірақ жанашырлық емес, немесе жаңағы оның алдындағы президентті босату мәселесі емес. Бұл жағы ауыр жағдайдыққа реакция. Мысалы, Қырғызстан өзі бір мүшіктегі мемлекет сияқты. Мына жағында Қытай, мына жағында Өзбекстан. Жағы үлкен нарыққа жету үшін Қытай өз нарығына кіргізбейді, өйткені ол коммунистік мемлекет. Ресей қашық, Қазақстаннан өту керек. 40 рет сыпырат дегенде қазақтың не полициясы. Сондықтан бұл жағы үмітпен сол кездегі жағдайдың қайшылығы.
Олардың жағы күткені бұдан тәуірлеу еді. Олар ойлады, нарық деген шетінен бай боламыз дегенде, есіміз жинаймыз дегенде. А ондай жағдай емес, өйткені реалдылық бар. Жағы көршілері, реалдылықтар бар, ескі кадрлар. Бірақ олар ескі кадрларды аршып атыр. Бұл өте маңызды. Сондықтан Қырғызстандағы жағдайды тек қана негативті бағалау ол дұрыс емес. Ол біздің элита мен истеблишменттің реакциясы. Бізде болмасын деп жамандайық дегендей. Сондықтан Өзбекстанда, Ресейде, Қазақстанда бір ауыздан жамандап атыр Қырғызстандағы жағдайды. Ой, бұлар тағы да құртып, одан сайын құрайтын болды дегендей. А бұл аршыну, тазалану. Шындықты айту бетке. Ал енді қандай нәтиже шығарады, ол енді ол басқа. Әңгіме. Иә. Бірақ егерде дұрыс нәтиже болмаса, олар тағы көтеріледі. Сондықтан бұйығы жағдайдан ашық жағдай жақсы. Бізде бұйығы жағдай, бізде экономикалық үрдістер, 93 жылдары жақсы реформа жасадық. Өте жақсы, ауырлау, бірақ жақсы реформа. 2000 жылдары біз тез дамыдық, енді 4,5 болдық, енді 4,5-дан төмен түсетін барымыз, түріміз бар. Өйткені бізде саяси құқықтық реформа жоқ. Ол деген сөз кепілдік жоқ, жеке басыңа да кепілдік жоқ. Сенің дәулетің тартыпса жақсы ғой, жеке басың тентіретіп жібереді. Сондықтан бизнес сезді. Керек болмаған өз бизнесіңді дамыту, ертең мыналар құда түседі сенің жағы бизнесіңді тартып алады шетін. Ширегін сұрап отыр, анау сұрап отыр, мынау сұрап отыр, әйтеу біреуінің қолынан келеді сенің бизнесіңе ортақтасуды. Бір қызығы, менің тарихшымын ғой, Алталашта демократиялық дәстүр болған, Алталашта сайлау болған, Алталаш бәрін ауылдан бастап жоғары жаққа дейін бәрін жаңағы билер арқылы, яғни халық өкілдері, ресми, бейресми, солай шешкен. Сондықтан, бірақ бұл демократиялық дәстүрлер жақсы Қырғызстанда жаңғырды. Бірақ олар тек қана саяси үрдістерді ғана, экономикалық үрдістерді емес, а біз экономикалық үрдістерді алдыға жүргіздік. Сондықтан менің ойымша, Қырғызстандағы жағдай түзеледі бара келе. Жаңа айтып қалдыңыз, Алталашта осы бір сайлау дәстүрі, демократия үрдісі болған деп. Осы нәрсе неге бір тек Қырғызға ғана сіңісті болып қалды? Қазақ неге осыдан бір алшақтау болып қалды? Мына Украинаның президенті Кучманың бір кітабы бар. Украина не Россия деген. Сол мына Ресей мен Украина саясаткерлері айтып жатады, шын мәнінде де солай деп. Кезінде қазақты қырғыз деген, оны алаш зиялылары айтты, кейін бірақ қазақ ғалымдары қомсынуды шығарды осыны. Есте бір намыстанып қалатын. Бірақ енді біздің қырғыз емес екенімізді көп жағдайларда біз көзіміз жетеді бөлек екеніміз. Иә, Алталаштың дәстүрі, Алталаш жаңа айттым ғой, демократиялық мемлекет болған. Қазақстанның территория неліктен кең? Соны әлемде 9 мемлекет екенін білесіз. Өткен демократия болды. Қалған мысалы нелер, олар оперативті ештеңе саяси шешім жасай алмады. А қазақтар опынға жасады. Қазақтың саны көп болмады, бірақ Ресей империясына қарсы тұрды. Ал демократиялық дәстүрлерді хан билігі, оның үстіне жаңағы ыдыраған хан билігі жеңген кезде біз бодан бола қалдық. Яғни демократиялық дәстүрлерден айырылған кезде біз бодан болдық. Байланыс бар ма? Бар. Әйтпесе, неліктен бұндай мемлекет қуатты болады? Саны аз, жері көп. Жері жаңағы қу тақыры жер емес, солай ғой қазақтың жері. Қазіргі Қазақстаннан көбірек болған. Сонда хандық билік кезінде бізде демократия болған дейсіз ба? Бір қызығы, ол атқарушы билік қана болған. Қазақта монархиялық билік атқарушы болған? Иә, монарх атқарушы билік болған. Сонда бәрінде де олар жаңағы
kelisi tömengimen halktın şeşimin orunda okuğa halktın oyun aytuşu bilir. Bilir şeşken. Nemese toktatkan belgili bir şeşim derdi. 2005 yılı saylauda, oy, 2005 yılı revolüciyada, Kırgız revolüciyasından kiyin, Kazak parlamentinde sonu talkılaular boldu, bir alaңдаушылықтар болды. Есіңізде шығар. 2015 yılı revolüciya, Бакиевтің кететін кезінде, біз шекараны жауып тастадық. Осы Қордай шекарасын жауып тастаған есімізде. Осылардан бір нәрсе келетін сияқты деген сияқты. Енді мына оқиғада биліктің реакциясы қандай? Негативті. Біздің биліктің Өзбекстанның реакциясы, Түркменстанның, Қазақстанның, Ресейдің реакциясы негативті. Қалай сипат алды ол? Өйткені қорқады. Бізде де сондай. Әділеттік деген ауыр нәрсе. Олар коррупциямен күреседі. Олар нан бар шетелдегі есеп шоттарға дейін күреседі. Онда керек жоқ бізге. Одан да береке бірлікті деген идеяны қазақ қолдайды, біз соны бізде қолдайық. Соны айта берейік. Айта берейік. Қазақ қарсы емес. Қазақ төзеді. Қазақ білмейді емес коррупцияның бар екенін. Бірақ елім бар ғой, отар емеспін. Кеше ғана жағдайым белгілі болды дегендей. Сондықтан қазақ төзгісі келеді. Ал элита анан жама, элита мен истеблишмент ол жағдай, олардың жағдайын жамандайды. Олардың жағдайы жүзінде жаман, әлеуметтік жағдайы төмен. Ақылай болып, мұнайы жоқ, ураны жоқ, алтыны жоқ. Алтыны жоқ, алтын сәлпәл бар. Жағы шығу үшін Қытай үшін арқылы шыға алмайсың. Қазақстан арқылы шығу қиын. Ресейге шығасың, оның өзінде ол жерде де жағы Каспий теңізі халықаралық теңіз емес. Сондықтан олар мәжбүрлік жағдайда. Сондықтан олар ішкі ресурстарды жұмыс істеткісі бар. Осы бұлғақ басталғанда, осы қазақ Қазнетте, Фейсбукте, интернет басылымдарда осы бір қырғыздарды кекету, мұқа ату, негативті. Осындай бір тенденциялар басталып кетті. Бұл бір демократияны сүйкімсіз етіп көрсету, авторитаризмнің ғұмырын бір ұзақтату үшін жасалып жатқан қадамдар сияқты көрінбей ме сізге? Демократтар тарапынан бұл қызғанушылық болуы мүмкін бе? Айтшы, мен де енді білгір емеспін ғой, мен көріп келе емеспін. Ол қызғаныш. Алар өздері шешеді. Мысалы, ақшта жақсы тұрады. Оны енді қызғанасың. Бірақ енді бізге байланысты емес, олар біз туралы білмейді дегендей. А мында қырғыз бәленше сақау қырғыз дей ме, маңқау қырғыз дей ме, бізден озып тұрады. Олар таптай алмайды екен, олардың бизнесін тартып алмайды екен. Қызғаныш бұл. Бірінші фактор жағы басқа болса, енді екінші фактор бұл қызғаныш. Бірінші фактор ол жағы биліктің позициясы. Бізде сондай болмасын. Өйткені сондықтан революцияны бұлғақ ретінде көрсетеді. Оларда әр революциядан халық өзгереді, сана. Басқа халық. А біздің дәстүріміз бір болған, солай ғой, алталаш. Алталаш демократия болған, сондықтан жағы жер үлкен болған себебі сол. Көрші мемлекеттер тиісе алмаған, әділетті мемлекет болған. Сонған жергілікті өзінің өзі басқару болған. Ешбір жерді, мысалы, жерге жер бөлісу, мал бағу, барлық істер консенсус арқылы шешілген. Хандардың өзі мүсәпірлеу болған. Солай ғой, билер тәртіпке салған оларды. Коллективті билерді бұлай қойғанда, жеке билер жерге тығатын. Беларусьтағы жағдай 50 күннен асып кетті. Саяси толқулар, митингілер өте белсенді жүріп жатыр. Бішкектегі оқиға мінекей. Енді келесі жыл бізде парламенттік сайлау.
Осыдан қазақ билігі сабақ алады деп ойлайсыз ба? Қазақтың билігі сабақ алды. Қазір саяси технологиялық қарекеттер жасалып атыр. Қырғыздың қолынан түк келмейді деген саяси технология. Беларусьтар жақсылыққа апармайды. Құрыды олар. Ең дұрысы тыныштық. Ал ең дұрысы жоғардан төмен жасайтын реформа. Бізге саяси Тоқаев ақымағымыз ағылшынша шетелдік тәжірибе. Сондықтан Тоқаев сөзет реформа керек. Нұрекеңді сендірді. Нұрекең ақылсыз адам емес қой, ақылды адам. Айтайын сен, бұл менің қолымнан келін кірмейтін сияқты, сен өзің жөндеш дегендей. Сенің де мүддең бар, сен де қара табан емессің, жағы, сенде де дәулет бар. Сондықтан жағы реформа мәселесін, саяси құқықтық реформа жасайын дедім ғой, соны жаса, бірақ төңкеріп ама арбаны. Сондықтан біріншіден Назарбаев пен Тоқаевтың арасында мұра бар, келісім шарт бар. Екіншіден жағы саяси құқықтық реформаны жасауға мәжбүр болады. Саяси реформалар болады деп ойлайсыз ба, әлде болып кетті дейсіз бе? Құқықтық саяси реформалар, яғни оның мақсаты заңдастыру. Жоқ, мысалы, саяси партиялар келесі жылы саяси додаға түскен кезде, олардың барлығы пропрезиденттік партия екен тағы да түсінікті ғой. Енді әлде жібере ма, мысалы, ЖСТП сияқты партияларды? Оларға аздап орын береді. Оппозиция болады, олардың оппозиция ыдырап отырады. Саяси технологиялар пайдаланды, міне бізде оппозиция болады. Ол жасанды оппозиция болуы мүмкін ғой. Иә, жасанды болады, бірақ олардың көзге бір түсетін кемшіліктерді айтатын. Иә, сонда жоғарының қазір жаңа элита келіп жатыр. Жаңа элита мен истеблишмент келіп жатыр. Нұрекеңнің ескі кадрларын сырып жатыр. Қандай сенімді адам болса да, солай ғой. Олар реформашылдар. Сонда оларға бағыт алды, бағыт берді. Жаңа реформа жасау керек дегендей. Олардың ақылшылары да бар, мысалы. Карин сезет реформасыз болмайды. Ол декоративті демократия болып қалмайды ма? Жоқ. Қадамдар жасалады. Декоративті болады, бірақ қадамдар жасамаса арба төңкерілуі мүмкін. Соның кейін жағы экономика дамығанды қойды. Бұрынғы 4,5% жоқ қазір. Ол жағы халықтан қорқып отырған жоқ. Керек болса тағы да 17 адамды алып тастайды. Солай ғой. Экономика дамығанды қойды. Сондықтан алдынан шығу керек. Сендерге не керек? Демократия, соттың шындығы керек. Жағы коррупцияны коррупциямен күреспейді, бірақ алғы шарттарды сүріп тастауға тырысады. Түсіндіңіз ғой, иә? Коррупциямен күресу кімнен бастайды, білесіз ғой. Не інісінен, не өзінен, не туысқанынан, не жағы маңайдағы жағы жігіттер бар жағы. Кісі өлтірмеген істе де, жағы одан басқасын бәрін жасаған. ТМД-дағы саяси митингілер сөздің шыны керек сайлаулардан кейін болып жатыр. Иә, иә. Лукашенконың сайлауынан кейін халық наразылыққа шықты. Қырғызстанда да солай, парламенттік сайлаудан кейін. Осы процестердің алдында, мысалы, былтырғы Қазақстан Республикасының президенттік сайлауында да едәуір митингілер болды. Қазақ менімше соңғы осы сайлауларда бүйтіп бас көтермеген болатын. Халық өзінің дауысына араша түсе бастады. Менің дауысым қайда деген мәселені айта бастады. Сондықтан бұл ойланатын нәрсе сияқты. Өйткені парламенттік сайлауда алдағы тағы да осындайлар болуы мүмкін деп ойлайсыз ба сіз? Жалпы мынау саяси сананың ең биік шыңы, ең биік мотивация сайлау. Сайлаудың жағы адалдығы. Сондықтан жағы егер де бір мемлекет сайлау мәселесін көтеріп көшеге шықса, бұл демократияның ең биік дәрежесі. Мысалы, Ақшта
Күдік пайда болады, тексеріп, іштеңке болмаған екен. Ең үлкен наразылық демократияға ұмтылудың ең соңғы кезеңінің белгісі ол жағы сайлау нәтижелері. Сондықтан бізде де ондай наразылық боларын біріншіден заңды, екіншіден бұл құптарлығыз. Қырғызстанды жамандамайық, бізде де сондай болады. Сондықтан біз экономика, қазір бұрын билік, билік экономика, не, дәулеттің бәрі билікте, е? Бірақ бизнес дамығанды тежелді. 4.5-дан түсіп кеттік, 3-ке түсіп қалдық. Ол үшін құқықтық саяси реформа керек. Енді биліктің өзі саяси құқықтық реформаны, соттың адалдығын, тағы басқаларды өзі талап етеді. Жағы көшедегі жүрген Әзімбайғымыз, сізге деміз, ең бірінші солардың бизнесіне керек олар. Олар пәленше миллион жоғалтуы мүмкін бір жылдың ішінде долларды мен. Егер де реформа болмаса, сондықтан оларға кепілдік керек. Қазір енді осы бір саяси жағдайлардың фонында дейміз бе, әсерімен президент Тоқаев мына несие амнистиясын қайта жасап жіберуі мүмкін бе? Иә, бұл өте жағы ақша үлестіру, байқадыңыз ба? Ақша үлестіру, несиені кешіру, ол популистік қадамдар. Популизмнің екінші түрі бар халықты, ол ұлттық популизм. Айта салшы, қазақ тілін білмейтіндер жақын уақытта жұмыссыз қалады деп. Қазақ айтады, жарайды, баға көтерілсе көтеріле берсін, тілім өзінің тұғырына көтерілсе болды деп. Сондықтан популизмнің әлеуметтік популизм болады, ұлттық популизм. Бізге мынандай біресе коронавирус, біресе жағы әлемдегі жағы мұнайдың бағасының арзандауы, уранның бағасының арзандауы. Бұл жағдайда белгілі бір популистік әрекеттер болу керек. Ол әлеуметтік популизм, жағы ақша үлестіру, екінші қазақ елдің қожайыны. Қазақ тілінің мәртебесін көтереміз осы жағы 1-2 жылда бәрі керемет, бәрі қазақ тіліне қарап қалатын болады. Қазақ тына қалады. Халықты тындыру жолы ол әлеуметтік және ұлттық популизм. Және соның жағы 100%-ын орындамаса да 80%-ын орындауға мәжбүр болады. Өйткені халық жағы жер тепкілеп шыға келеді. Осы Қырғызстандағы бұлғақтан кейін қазір Тоқаев амнистияны кешіруі мүмкін ба? Несиені? Жұқпалы ауру ғой. Алталаштың бір мүшесі ғой. Айырмашылық көп деп кім айтты? Сонан кейін бізде жағы белгілі билік ауысқан кездерде бір белгілі бір атқарушы биліктің бәсеңдеу кезеңі болады. Сондықтан қазір ыңғайлы кезең бұлғаққа. Оған жеткізбес үшін популистік саясат. Бір жағынан асағатты кетсең омон бар, екінші жағынан 42 мың беруіміз мүмкін тағы да. Тағы да басқа жағы халыққа деген мал шашу әрекеттері болады. Кейін сыпырып аламыз терісімен бірге. Қайда кетеді дейсің? Осындай оймен беруі мүмкін дейсіз ғой. Мұнайдың ақшасы бәрі өзімізде ғой дегенде. А егер де оның жағы парламенттің құзырын көтеріп, олар ана ақшаны қайда жібердіңдер, 20 миллион доллар қайда кетті деп әрбір неден ұстап отырса, онда мәселе. Бірақ құқықтық саяси реформа керек. Өйткені менің дәулетімді сен тартып аласың. Қазір билікке ол керек емес. Гарантия керек. Биліктің өзіне. Меншік кімде? Соларда. Бірақ олар бірінің
менчигин бир тистеп алгысы келет. Тартып алгысы келет. Энди олар бизге бизге де керек. Ол жагы эң алдымен бийликтин тен чыккан бизнеске керек. Президент Токаев маңайындагы адамдар, жалпы казіргі президентті дипломат болған, дипломатиялық еңбегін бір жоғары қойып бағалап жатады. Әзербайжандағы соғыс, Қарабақ үшін соғыс. Осыған қатысты биліктің ұстанымын қалай бағалайсыз? Біріншіден, қазір әзербайжандар шабуылға шықты. Армения Әзербайжанның көп жерін тартып алған, соның ішінде Қарабақты. Қарабақ идея бойынша неде Әзербайжанның жері, заң халықаралық құқық бойынша. Оның үстіне жағы бұрын Қарабаққа кірмейтін жандағы алты ауылды, бірақ сол алты ауылды қайтарды. Сондықтан, бірақ Арменияны Ресей қолдайды. Түркия Әзербайжанды қолдайды. Қазақстан? Қазақстан қарап отыр. Өйткені біз... Бейтарап болу қорқыныш қой Ресейден. Әрине, кіріп кетсе қайтесің. Қостанай облысында қазақ 28%. Солтүстік Қазақстан облысында 28%. Қазір енді 30%-ға жеткен шығар. Бірақ ол қалай болса да аз. Сондықтан бізге мәңгі біз жаңа үнсіз отырмаймыз. Орыс кетіп отыр. 40 мың жылда көшет, 20 мың өлет. Қазақ 265 мыңға өседі. Бірақ солтүстікке көшу қиындау болып тұр, бірақ көшіп отыр. Тіпті Ақмола облысында, Көкшетау облысында бір адам тұрмайтын ауылдар бар. Моншасы, клубы, мектебі түк бұзылған жоқ. Барды үйлері тұр. Бар қоныстан отыр. Сонда біз Ресейден қорыққандықтан өз позициямызды туысқан Әзербайжан бауырына қатысты біз сақтанғымыз келеді. Біз өз мүддеміз өзімізге бізге жақынырақ. Олар оғыздар, түркі болса қайтеміз. Ар жағында Түркиясы бар, Әзербайжан үшін соғысатын. Солай ғой, олар соғысамыз деп отыр. Үшін шығарамыз. Екі аптада, бір айда бәрін бітіреміз деп отыр. Ресей Федерациясы... Біз ауызша ғана қолдаймыз. Ресей Федерациясы осы 90 жылдан бері маңайына соғыс ашып отырған ел. Бірінші Кавказ соғысы, екінші Кавказ соғысы. Грузияға қарсы. Грузия, Украина. Украина, Приднестровье. Осы жалғаса береді. Енді егер анау екінші дүниежүзілік соғыстан бастасақ, ол соғыстар да тоқтамай келе жатыр. Ауған соғысы бар, ана Чехия, Венгрияға кіруі, тағысы бір. Осы кезек Қазақстанға келіп қалған жоқ па? Бізге кіруі Ресейдің мүмкін ба? Енді соғысыз отыра алмайтынын көріп отырмыз. Ресейде милитаристік саясаткерлер бар. Жириновский өзіміздің іштен шыққан жау жаман дегенде. Сондықтан олардың пиғылы бар, бірақ 7 жыл болды экономикасы тоқырап отыр олардың. Олардың да жаңағы мүйізі шығып баратқан жоқ. Сондықтан олар локалды ұсақ соғысқа ғана жарайды. Барып, бір адамның мұрнын бұзып қайтып келу. Деген сияқты да. Ал қазаққа жаңа тиіссең, жаңағы ұзақ соғыс болып ар жағынан кімге жаңағы араша болуы мүмкін, белгісіз Түркия болуы мүмкін. Сонан кейін тағы бір екінші мәселе экономикасы мәз емес. Сонан кейін Ресей санкцияның астында. Одан ары тағы бір ауыр санкциялар бар. Сарт еткізуі мүмкін. Онда жағы адски санкция деген бар. Тозақтағы жағдай жасайтын дегендей. Сондықтан Ресейдің қорқатын жөні бар. Әбден жағы бір бірінші соғысымыз қой. Әбден сүйкімі кеткен сылтау керек. Американың конгресіне жағы сенатқа сылтау керек. Кімді жағы кімнің басына тоқпақпен ұратынын білмей тұрды.
Sultan tavıp bir şey. Huligan siyahtı da bırak. Erdil huligan akış. Al eğer de mesela sanktiyon salsa onu dolar jürmeye kalan. Kalay sağda jürsesin. Kazırdın gözünde şağday müşkül. Halk kötürülüp kötü mümkün. Sonduktan Resey jağı ұсақ түйек конфликттермен әжерге барып жағы Грузияның жерін бір тістеп алады, кішкентай ғана. Абхазияны босатады дегендей. Бізге тиіспейді. Әзірше кішкене қорқыңқырайды. Өйткені бізге тиіссе жағы Қытай тиісуі мүмкін, сонан кейін Қытай өте жақындап, буферлік мемлекет Қытайға. Ресей Қытайдан қорқады. Сондықтан бізге тиіссе, біз онсыз да жағы қарсы шығып жүрген жоқпыз. Әкеге көдеп отырмыз. Ләппай тақсыр деп. Онда мемлекет көп емес. Сонымен біз қарыз сұрамаймыз пәлендей жағы. Өзімізбен өзіміз жағы топырлап қырғыз жоқ. Топырлап жүрген тәжік жоқ. Ішінде бір одақтас болатын мемлекеттердің біріміз. Өз өзіне жеткілікті, өз қолы өз аузына жететін. Кешіріңіз, қайыршы мемлекет емеспіз. Жақсы әзім бояға. Сұхбатыңызға рахмет, пікіріңізге амандықта жолығайық. Аман жүріңдер.